Кровать, короче. Все, кросс, кросс, ончик. Иә, достар. База, база, база. База бара жатырмын. Давай, реально сериал, қаштық, қаштық, қаштық. Ей, ай, атып. Say that it feels right. Йоу, сен егер керемет дизайнер группа таба алмай жүрсең, мен саған Хангридің группасын ұсынамын. Сіз бұл жерден өте керемет скинді және де гене шапка, гене ава бәрін көре аласыз. Егер менің промокодыммен баратын болсаңыз, яғни менің атымнан баратын болсаңыз, сізге кішкене болса да жеңілдік жасайды. Сондықтан алып кетеміз. Және де, достар, бұл бұда қазір 28 подписчик екен. Давайте бәріміз 40-қа дейін апарып берейік. В общем, осындай өте керемет дизайнер, дизайн группа, тіркеліп қолдап кетеміз. Ссылкасы описанияда. Досым, егер сен өте керемет сапалы арна іздей алмай жүрсең, онда мен саған Флудидің арнасын ұсынамын. Себебі сіз бұл Флудидің арнасынан өте керемет годный видеоларды көре аласыз. Және де шапка басы өте керемет, прям өте мықты, және де видеоларына да өте қатты тырысады. Және, достар, осы балаға тіркеліп қолдап жібереміз. Енді ссылкасы описанияда болады. Қазақ бауырымызды қолдап, соңғысына 10 тиктан жазып кетейік. Сол кезде ол бала өте қатты қуанатын болады. Ал енді видеоға кеттік, достар, гауте. Достар, алдыңғы мини конкурсты жеңген осы Стрейт деген бала. Иә, достар, мен бұл балаға қазір 20 мың коинді беретін боламын. Және де осы Скрейт, иә, Скрейт МКП деген осы АП деген баласына, балаға салатын боламын. Кеттік, достар. Достар, енді бұл видеода мини конкурс болмайды, себебі ешкім менен спонсорка алған жоқ. Егер спонсорка алғың келсе, ВК-ға жазып кет. Бағасы 130 теңге. Ал енді видеоға кеттік, достар, гауте. Түсіру керек еді осы, ұяламай. Кіммен түсірсем болады екен, а? Қай ютубер екен? Ей, ончик, жүршейші, совместно түсіріп тастайық. О, Қалай? о, мынау Клиффи, сен ба мынау? Иә, иә. Ебать. Ғой, бауырым. Кеттік па, жүр ма, түсіріп тастаймыз ба? Түсіріп тастайық. Мен саптарым жақсы болып қалатын болды, кішкене видео керемет болса, мә, в общем, қызық болып кетеді ғой онда. Кеттік па, жүр ма? Жүр, жүр, кеттік. Гоу, кеттік. Хейо, барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Онтик, және менің Салам алейкум, Низар! қасымда кім? Өте кереметтей пацан Клэфи. Қалайсыңдар, балдар? Сендермен бірге мен, тағы да Клэфи арнасы. Және де бүгінгі видеода мен Онтиктің арнасында қонақтамын. Иә, достар, енді бүгін біз мына керемет, мына топчик бар емес пе, мына топчик, осымен бірге бүгін біз совместно түсіретін боламыз. Енді осы видеоға давайте 90 жинап тастайық. Осы топчик үшін, топчик үшін 90 жинап Иә, тастайық. балдар, давайте смело осы видеоға лайктарыңды басып отырыңдар. Егер де осы видео ұнаса, лайктарыңды басыңдар, в общем-то, солай. Ендеше біз өзіміздің видеомызға қаратай кеттік. Go те. Онтик. Достар, міне, біздің өте керемет каткамыз басталды. Енді қазір Клиффимен бірге Иә, балдар, дәл қазір енді осы тащить ететін боламыз. изи тащить етіп тастауға тырысатын боламыз. Енді Иә, онтик, короче. дәл қазір мен 50 материал жинап тастайыншы. Давай, давай, жинап таста. Бар, кровать жабып кет, бар. Короче, достар, енді бүгін біз Клиффи деген керемет ютубермен бірге совместно түсіреміз. В общем, осы видеоға лайктарыңызды Давай, басып давай, кеттік, тастаңыздар. Атака, атака. Давай, давай, сарға кеттік, сарға, сарға, сарға. Жүрсейші мына жақпен, ей. Е, мен Ончик, бай. Давай, ончик. Енді, достар, в общем, осы Клиффи сияқты ютуберлермен жақында совместно түсіреміз. Охо, маған кровать қалдырып жатыр, Кровать балдар. қалдырдым, кровать сындыр, кровать сындыр, кровать, кровать сындыр. Давай. Все. Все. Короче, иә, короче, біз бүгін Клиффи деген керемет ютубер, в общем, астына ссылкасын қалдырып кетемін. Енді тіркелмегендер болса, тіркеліп кетеміз. Иә. Иә, енді коммент Лаймға кеттік. Иә, короче, достар, енді тағы да комментке жазып кетсеңіздер болады, қандай А, ютубермен. блин, құлап қалдым. Лол, давай тащи. Онтик. Давай, давай, қазір барамыз, короче. Лаймды айырып тасташы. Мен артынан бара беремін. Достар, менде мына кішкене, охо, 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 охо. Достар, мен сындырдық кровать, короче. Все, кросс, кросс, онтик. Иә, достар. База, база, база. База бара жатырмын, так. Тоқта, өзім ұстай, ұстай тұрамын, келе бер. Келе жатыр міне. Олар атаковать етіп жатыр. Достар, енді комментке жазып кетіңіздер, қандай ютуберлермен түсірейін, сондай типа сондай түсір айтсаңыздар болады. А, Барқош. қатып қалды ғой. Или грин, или неон. Гримик соңғы кезде жаман лагать етіп жүр, иә. Плюс, плюс, плюс. Иә, балдар, Го! Атака анау, белый командаға. Иә, қазір белыйды Кетті ғой аты. Қазір күт. Бара жатырмын мен. Так, короче, мына жерде мынау пацан келе жатыр. Балдар, сендер осы видеоға смело лайктарыңды басып отырыңдар. Ончик, давай, тащи. Мен атаковать ете берем. Иә, балдар, енді бұл Клиффи өте керемет ютубер үшін. Егер бұның каналын білмесеңіздер, астына қойып кетемін. О, міне, өзі кровать сындырған красавчик. Құры бар үшін сен. Ай, красавчик, Ончик, тащи. От души, от Так, души. енді серый команда қалдыңдар. Кеттік, оны тащи етіп тастайық. Иә, достар, енді осы видеоға 80 лайк жиналатын болса, мен тағы да Клиффимен совместка түсіретін боламын үшін, тағы да керемет ютубермен осы. Иә, балдар. Так, мына жерде бір ешек келе жатыр. Қазір ешек болса, қуат жүреміз. Так. Так, бұлар базаларында екеу болып отыр. Так, келатсың ба? Э, Ончик. Короче, балдар, мына Балдар. Короче, балдар. Давай, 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 тащи. Мен өзім ұстаймын, өзім ұстаймын. Айбай. Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел? Мені өлтіріп тастады. Блин, достар. Давай, Ончик, материал давай. От души, от души. Кеттік, через желтый командасы арқылы бара берейік. Иә, мына базаны тастап кете берейік, қазір по-любому сындырады олар. Иә. Так. Так, так. Давай, Ончик, кеттік, атака. Давай, давай, кеттік. Так, тоқта. Все, кеттік, давай. Достар, енді осы видео міндетті түрде лайктарыңызды басыңыздар, еңбекті бағалайық, достар, давай. Иә, балдар. Ончиктің арнасына смело жазылып, видеоларына лайк басып жүрейік. Иә, от души, от души, достар. Енді жақында, достар, тағы да басқа ютуберлермен де совместка түсіруге тырысатын боламын, егер сіздер қолдап отырсаңыздар. Иә, балдар. Так, кеттік, бұл шиш, Ончик. Бара жатырмын, бара жатырмын. Ойбай. Құлап қалдым. Бұл адам болмайды. Бұл адам болмайды ау. Давай, Ончик, өзің айыра берші. Давай. Ай, блин. Е, Клиффи, саған не не жаңағы бан беріп тастады дей ме? Иә, балдар, в общем-то, мен анау F5 пен ойнаған видеомды көрген боларсыңдар деп ойлаймын. Сол видеода, в общем-то, менің X Cliffy деген аккаунтыма бан берген болатын. Ончик базаға келе жатыр. То есть Бара жатырмын. базада уже олар. Қазір мен базаға қайттым, короче. О, братишка, о, братишка, кросс, Ончик. Хпаз. Мә, алма беремін, мә, мә, алма. Алма берші сол. Ай, Жоқ, жоқ. Абайла, аттан крыса болып келуі мүмкін. Иә, достар, енді лайк басамыз, тіркелеміз. Сол кезде бар ғой ше, просто по приколу F5 пен ойнай салғанмын ғой ше. Сол бан береді деп Сен ойламадым. әйтеуір чатта подписчиктан жыртылып жатыр еді ғой. F5, Иә, F5 әйтеуір аласың деп. бір стукач подписчигім модераторға жіберген ба, сондай ғой. Оған да банға сытып жіберген ба? Иә. Е, давай, жақындап қалдық. Розыйдан кейін уже серыйдың базасы. Давай, давай, тоқтамай кете берейік. Менде қазір кішкене сотка қуып кетеді қазір, бірақ. Қуып қалмасам жақсы. Да, сындай Всё, берсін. минус серый О, команда. от души, молодец, красавчик, достар. Біздің Клиффи ташыр ғой, ташыр, ты чё? Ей, молодец, Ончик. Кеттік, е, истеріп тастайық енді. Қазір күт. Кеттік, жүр. Давай, үстіге шықсай. Давай, Кәдімгі. автомост тастадым. Кеттік. Блин, анау ешек басы қашып баратыр. Иә, короче, екі тас жерді Бауырым, көрдік. Тоқташы, дігідік, дігідік, шабамын, мынау Секрет команданың игрогын алуға желание жоқшы. Не мына екеуі мені өлтіріп тастауы мүмкін. Кет, артқа айт, артқа айт, Клифф. А по-любому алып кетуі мүмкін екеуміз. Садақ ма тұр, байқа. Лука дрочер. Мына ішіне кіріп ой, ой, маған тигізді. Байқа, брат. Блин, слышь. Достар, не деген қорған, қорғау мынау ше. Все, ончик, күте тұр. Давай, айтсақшы маған. Алма жейсің ба? Иә, бері, біреу берші, біреу берші. Онсыз да өзімде біреу ақ. Ей, молодец. Ну, достар, анау енді Лука дрочер, в общем, қорқып тұр келуге. Ә, Лука дрочер анау асып, анау көріп тұрсыңдар ма, балдар, анау төбеден атып тұр. Иә. Короче, Клиффидан қорқып тұр ғой. Иә. Мені көрген адамдар қорқады. Конечно, конечно. Ә, Ончик, давай базарға телепорт қояйық та. Жинап Давай, давай. Бля, бірақ оған 22 жүз керек қой. Байқашы, байқашы, атып тастамашы, атып тастамашы. Косой. Ку-ку. Ой. Братан, без обид. Братан, кешірші. Такс, блин, анау ишакбас бізді лукпен атып қорқытып жатыр. Давай, мен қаштым. Так, Все, изи, центрге жетіп алдым, балдар. Баратырмын саған күт. Давай, Ончик, қаштық. Рам, Васярам, Рам, Васярам. Давай, давай, рам, рам, қаштық, қаштық, қаштық. Ей, анау атып. Видишь? А, лукпен атып жатыр. ХП аз. Айбер, мына жақта, Ончик. Материал көп. Ка, тоқта, тоқта. Элитрамен ұшып аяп тастайын бар. Ей, қой, аңқып қаласың, аңқып қаласың. Екеуміз бірге барайық та. Давай, Ончик, ХП толтырып алайын. Давай, Не давай. отырма. Давай, мен кеттім. А, төбеде, ей, неге? Мен қазір алып тастады ана. Неше ана екі түсті, түсті. Ер. Ойбай, ойбай. Айбай, айбай. Ай, блин, балдар енді. Өліп қалдық. Я, мен өлген жоқпын, прикинь. Блин. Давай, Дима. неше, Ончикбай. Анау, анау келе жатыр, так. Бүйтеміз, қара. Қалсаң, позор болады. Екеуінің де хпсы аз. Да, ну. Екеулеріне де удар бердім. Бай. Ой, шеш. Ай, Я, достар, енді блин, осындай балдар, керемет енді видео қалдық. болды. В общем, осы Клиффимен өте керемет видео болды. Енді осы видеоға міндетті лайктарыңызды басыңыздар. Не сен, сен? Давай. Ендеше біз концовкаға қаратай кеттік. Гоуче! Go! Достар, енді міне осындай өте кереметтей видео болды. Және де қасымда Клиффи. Иә, балдар, осы видео сендерге ұнаса, әрине, осы видеоға лайктарыңды басып отырыңдар. Және де Ончиктің арнасына тіркеліп қойыңдар. Я, достар, енді сіздермен болған мен, Онтик, және мен қасымда Клиффи деген өте керемет топ пацан. Сау болыңыздар, достар. Пока, пока, чао. Бай, бай.